да, бірақ бізге қиыншылық бұйым ба. Ата-ананы бар басынып жатса да, қосымызға қонған қонағы риза. Айтыңдаршы, мұндай пейіл қайда бар? Аралассаң ауыздарың майланар. Көрем десең жомарттығын қазақтың, мал шауылы майсапырған тауға бар. Күтім деліп күн кешсе де басқа жұрт, бірақ біздер жан күйттеп жатпадық. Қар үстіне қазан асып от жағып, қаңтарда да көшіп жүрміз қасқайып. Ата-бабам ат жалында жасаған, бар өмірін мал соңында матаған. Қара шалдар қаршығадай сүйімізде, құрығынан құтылмайтын қашаған. Бір саптаяқпен ұрттатқан, айран сүбәт күзімізге күз қосқан. Азаматын былай қойып тіс қаққан, қыздары да ат үстінен жүк басқан. Бізге солай өмір бөлек сый берген, тәкаппарымыз таза ауаға үйренген. Төл жайлауда шіренеміз төредей, көктемеде көтеремге мінгенмен. Байлығында қасында, өзгелердің жылтырына бас ұрма. Тойғызса да 90 түрлі тағаммен, тоқтымыздың сирағына татима. Ақ түлігін айқарашы бәттақтан, дауылдадан өшірде де ес қатқан. Алты қанат ақ ордама айбынды, теңгелер ме темір үйім таппасқа. Бабам жылқы бабын, құс бабын, иттің өзін ырымдаған ізләдің. Қасқыр етім қанша зерек десең де, бола алмайды жолда аяқпен құтпаны. Хабары жоқ қулықпенен сұмдықтан, алдам шүгіп абайсыз да біз тұтқан. Малшыларға маңызы не қаланың, айрылыс егер сақар алып тұрмыстан. Қаладан дарынға зәру мынау заманан, қалғандарың ақтаяқтан айрылма. Қандай жақсы қалған кәсіп бабадан. Өміріңді базар біткен бағалап, бәсекеде алдыға түс ағалап. Барлығыңа тілейтінім амандық, мал мен басың өсе берсін сәлемет. Барлығыңа тілейтінім амандық, мал мен басың өсе берсін сәлемет.